Алматыда Қазақстанның халық жазушысы, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының иегері Қабдеш Жұмаділовтің құрметіне өзі тұрған үйге ескерткіш тақта орнатылды. Салтанатты шараға зиялы қауым өкілдері, руханиятымыздағы танымал тұлғалар және жұбайымен балалар қатысты. Жиналған қауым бұл Қабдешті еске алатын көрнекті құралдардың бастауы деген пікірде. Қазақтың классик ұлы жазушысы соңғы көш бақыт жолында атамекен тағдыр дарабосында романдар мен бірнеше әңгімелер жинағының автора. Біздің отбасымызда үлкен қуаныш тарихи күн деп айтуымада болады. Қабаңа арнап естелік тақта орнатылып жатыр. Қабаң өте шыншыл, өте еңбекқор. Осы бір сөз айтқан жақсы адам еді. Аяқ астынан біз ойламаған жерден кетіп қалды. Енді қазақша айтқанда жатқан жері жайлы, топырақ торқа болсын, жаны жәннетте болсын деп тілеуін тілеп отырам. Айта кетейік, жазушының әдеби қызметі Шәуешек гимназиясында оқып жүргенде басталды. 1954 жылы Шыңжаң газетінде алғашқы өлеңдері жарық көрді. Қабдеш Жұмаділов бұл үйде 44 жыл тұрған. Қазақ әдебиетінің биік шоқтығына айналған шығармаларда осы ғимаратта дүниеге келді. Еске салса, Қазақстанның халық жазушысы биыл 5 ақпан күні 85 жасқа қараған шағында өмірден озған еді. Алматыда Қабдеш жоқ, зиратыда жоқ. Оның кезеңінен таппайсың таяу жатқан төбенің. Махаббаттың жүрегі соғуынан тоқтады-ау, жұмырына сыйғызған байтақ жердің көлемін.